бірінші соғысқа барған уақытта қолда винтовка, ауылдан барған адам орысша біле қоймайды, командирлер артында жүреді, соған только вперед деп айтады дейді. Үйге үш рет қара қағаз келеді әжеме. Әлима деген әжем болды бізді, мен 4-ші жас көшкенде қайтыс болып домбыра тартатын. Жоқтасаңдар жоқтай беріңдер, мен балам тірі деп ана жүрегі сенбейді өлігіне. Сол уақыттағы ең бір медбикелердің мықтылығын айтады. Басыңменен, миыңменен жүрегің аман болса, басқасын бәрін жасап береді дейді. Екінші дүниежүзілік соғыста ерен ерлік көрсеткен қазақ батырлары аз емес. Алайда олардың басым бөлігін көпшілік біле бермейді. Солардың бірі Ұлытау облысынан шыққан Мыңбай Құланов. Есімі жалпақ жұртқа мәлім болмаса да, майдан даласында жауға қарсы атой салған сұрмерген 200-ге жуық фашистің көзін жойған. Қысың күні болса керек, оң жақ иығынан оқ деп тесіп өткен әрі қарай. Бір ай өткілді болды, Киров қаласында болды. Содан қайтадан алғы шепке соғысқа қайтып кірісіп кетті. Одан екінші рет 1944 жылы азудан алған. Мына жаңа толық деген мына жаңа шыққан. Кілге тимеген тілі аман. Олар сол уақыттағы дәрігердің күшіменен сынмен байлап қойды дейді иегімді. Содан 90 жасқа дейін сонымен жүрді өзім иегіменен. Сонда 6 ай бойы байлап қойған екпенен орнына келтірген екен. Мыңбай Құланов 1903 жылы Ұлытау ауданында дүниеге келген. 40 жасында әскер қатарына шақырылып, әрі қарай соғыс қаттанады. Мәскеу маңындағы ұрыстарға қатысып, бірнеше қаланы жаудан азат етеді. Ауылдарда деревнеде орыстарын, деревнесін азат етіп жатқанда, бір землянка дейді, жерге пейге кемпір шалдың картошкасын ұрлаған солдаттар болды арасында. Сол таңертең бәріміз сырғызып қойды дейді, сартондылар дейді командирлардың. Болған бір зоттың ішінен бір орыстан шықты дейді, куәгерсіне орап алып ішіне дейді, картошкасын жаңағы кемпір шалды. Сол үшін да поле бойы жаңағыдай көз алдымызда ұрланған адам атып тастады дейді. Тәртіптің мықтылығы ол уақытта военный тәртіп дейді ғой, сондай естеліктер көп болатын. Майданда алғы шепте жүрген батыр әрқашан әкесі үйреткен дұғаны оқып жүріпті. Ұлының айтуынша, екі рет ауыр жараланса да, осы дұғаның арқасында соғыстан аман оралған. Мен соғыста басымызды өткі көрген жоқпыз, оқыстар қатты соғыстың ішінде болды. Ішімізден оқтар ұшып ататын, сықырып дейді. Сол кезде шабуылдың алдында Құраннан бірне оқып алып жүреді екен оқыстар. Мен соғыстың әкемнен естім, және Талғат Бегелдиновтен естім. Талғат Бегелдинов самолетке ұшатын уақытта сөйтіп Құранның хадистерін оқып шығады екен. Майдан даласында көзсіз ерлік көрсеткен қаһарманның бірі 1916 жылы туған Кәрім Досанов. Ол 1941 жылы соғысқа аттанады. Бірінші Украина фронтының 226 атқыштар дивизиясында барлау бөлімін басқарған. Алғаш ұрыс басталғаннан ақ көзге түсіп, жарты жылда 448 фашисті жер жастандырған. 1943 жылы кескілескен ұрыста тұтқынға түсіп, 2 жыл Дахау концлагерінде қамауда болады. 43-тің ноябрьдің 22-сінде түскеннен 45-тің 29 апреліне дейін бұл кісілер жаңа концлагерде болады, азапта болады. Одан нелер американдықтар босатып алады. 46 жылдың декабріне дейін допроста жүреді. Содан күніне 11 адам ба, 12 адам жаңағы ақтайды екен. 11-ші адамды айтып, 12-ші адамға келгенде, әй тағы да жоқпын ғой деп қол сілтеп кетеді. Сол кезде товарищ Досанов дейді. Ол товарищ дегенде уже товарищ ол сен ақталған. Шайқас жылдарында оның басқаруымен қауіпті тапсырмалар орындалады. Жанқиярлығы үшін сол уақытта кеңес одағының батыр атағына ұсынылыпты. Бірақ оған бұл атақ бұйырмаған. Ол жайлы ұрпақтары былтыр жарық көрген ұмытылған батырлар аты кітаптан оқып білген. Бұл кісілердің мойнындағы несі жауапкершілігі ешкімді сыртқа шығармайды. В общем, ешкім немістер жағына өтіп кетпейді. Сол үшін бұл кісіні жаңағы предоставляется герою Советского Союза, Совет одағының батыр атағына ұсынылады деп жазылған екен. Бірақ енді орнына жаңағы Қызыл ту орденін береді. 19-20 жасында соғысқа кетіп, 30-ға толмай елге қайтқан. Қос кейіпкерімізде елге оралғаннан кейін бейбіт өмірге араласады. Бірі мешітте ишан болса, екіншісі ауыл шаруашылығында қалтқысыз қызмет етеді. Ұрпақтары әкелеріміздің сол сәттердегі айтқан ақылы әлі есімізде, ешқашан ұмытылмайды дейді.